Бұл видеода біз қан тамырларын тазартуға және холестерин деңгейін төмендетуге көмектесетін табиғи қоспаның рецептін бөлісеміз. Ластанған, бітелген тамырлар өте қауіпті, өйткені олар инфаркт пен инсульт қаупін бірнеше есе арттырады. Сол себепті қандағы холестерин мен триглицерид мөлшерін үнемі бақылап отырған аса маңызды. Артерияларымыз таза, ашық болуы керек. Дұрыс тамақтану бізді көптеген аурудан сақтайды, өйткені пайдалы тағам қан тамырларында зиянды қалдықтардың жиналуына жол бермейді. Бірақ, өкінішке қарай, әр адам тамақтану тәртібін дәл солай сақтай бермейді. Сондықтан дәл осы табиғи ингредиенттерден жасалатын қоспа қан тамырларын тұрақты түрде тазалау үшін өте қажет. Біз бұл қоспада қан тамырларын тазартуға және холестеринді азайтуға ең тиімді саналатын бірнеше жеміс пен өсімдікті бірге қолданамыз. Олардың әсері бір-бірін күшейтеді.